қара алтын нарығындағы тұрақсыздық мұхиттың арғы жағындағы мұнай компанияларына кері әсер етіп отыр. Шеврон корпорациясының табысы 90%-ға бірақ құлдырады. Жарты жылдық есеп берген мекеме осындай мәлімдеме жасап отыр. Осыған орай корпорацияның бас директоры Джон Уотсон шығындарды қысқартып, қызметкерлер қатарын азайтатынын мәлімдеді. Сондай-ақ Шевронның бәсекелесі Exxon Mobil-дің де жағдайы мәз емес. Америкадағы ең бай мұнай өндіруші алпауыттың табысы 2-90%-да 52%-ға қысқарды. Соңғы кезде Exxon Mobil қолма-қол ақша қорын үнемдеуге көшкен, демек мұнай нарығындағы жағдай таяу арада түзелмейді деген сөз деп топшылайды халықаралық сарапшылар.